Аннёнгасайо, йоробун, сәлем, достар. Жыл сайын Кореяда әртүрлі тақырыпта сериалдар мен фильмдер шығып жатыр. Және 2021 жыл феноменалды және әлемге танылған үздік дорамалар шыққан жыл болды. Сол себепті бүгін 2021 жылы шыққан топ үздік 50 дорамалар тізімін ұсынамын. Ішінде 100% сіз білмеген дорамалар бар екендігіне сенімдімін. Яғни өзіңізге ұнаған жанрдағы дораманы таңдап, лайк басып қойсаңыз, кейін қайталап көре аласыздар. Және достар, 2021 жылы көптеген жаңа актерлар танылды, көп актерлар сынға ұшырады, және бір жылы бірнеше фильмге, дорамаға түскен актерлар да бар болды. Достар, және осы 50 тізімнің ішінде қанша дораманы 2021 жылы көрдіңіздер, соны комментарияға жазып өтсеңіздер. Енді көп созбай тізімді бастайық. Бірінші драма «Образцовое такси» немесе «Такси Делюкс». 16 серия, жанры боевик, драма, триллер. Басты рөлде тыныш өмір сүріп жүрген бұрын спецназ офицері болған Ким Доге жайлы айтылады. Бірақ оның анасын маньяк ешбір аяусыз өлтіреді. Ким Доги прокурор мен судьяның шешіміне келіспей, әділ шешім болмағандықтан қатыгез кек алушыға айналып кетеді. Сол уақытта қылмыскерлер көп болып кеткендіктен, оларды ұстау мақсатта қарапайым такси қызметкері кейпін жамылып, қылмыскерлерді ұстауға тырысады. Фрик немесе монстр. 16 серия, жанры детектив, триллер. Оқиға шеткі ауылдағы болған қатыгез қылмыскерлерді ұстаудағы екі детектив жайында баяндалады. Детектив Ли Дон Сик бұрын жоғары дәрежелі тергеуші болған, бірақ бір инциденттен кейін дәрежесі түсіп, ауылдық жердегі қарапайым тергеуші болады. Бірақ оның жанына жаңа Хан Джу Вон атты детектив серіктес болды. Ол ақылды және қабілетті, ал оның әкесі полиция бөлімінің бастығы ретінде тағайындалмақ болады. Бірақ Хан Джу Вонның да өз құпиялары бар. Сол уақытта тыныш қалашықта бұрын детектив Дон Сик жүргізген жұмыстар сияқты кісі өлтіру қылмыстары көбейіп кетеді. Қылмыскер екеуінің біреуі де болуы мүмкін. Юридическая школа. 16 серия, жанры детектив. Дорама сюжеті беделді және жақсы дәрежелі отбасыдан шыққан заң мектебінде оқитын оқушылар жайында баяндалады. Және бұл мектепте кісі өлтіру орын алады. Профессордың өлімінен кейін күдікке сондағы профессорлар мен студенттер ілінеді. Басты рөлдердің бірінде консоль есімді қыз осы беделді мектепке түсу үшін бар мүмкіндігін салған болатын. Бірақ бұл жерде бай отбасыдан шыққан балалар оқитын болғандықтан ол өзін мұнда жайсыз сезініп жүреді. Бірақ Хан Джу Хуа деген бала оған көмектесіп, өз қолдауын көрсетіп жүреді. Бірақ оның да жасырған өз құпиялары бар. Далли и Дерзкий принц. 16 серия, жанры комедия және мелодрама. Басты рөлдегі Ким Далли деген қыздың өнер галереясы бар. Ол интеллигентті отбасыдан шыққан қыз. Ал Джин Мухак бай отбасыдан шыққан тәрбиесіз жігіт. Және ол Даллидің галереясын сатып алмақ болады. Бірақ өзін жоғары санайтын және ұстамсыз Джин Мухак пен талғампаз және интеллигентті Далли екеуі екі түрлі адам тіл табыса ала ма? Джентльмен и юная леди. Бұл дорама отбасылық сериал, яғни 30 минуттан 50 сериясы бар. Жанры драма және мелодрама. Сюжетін айтатын болсам, бәріміз білетін «Моя прекрасная няня» сериалына ұқсап кетеді. Басты рөлдегі Пак Дан Дан деген қызды кішкентай кезінде анасы тастап кетеді. Ал әкесі бар күшін салып, қызын өзі тәрбиелемек болады. Бірақ қолынан келмегендіктен әкесі екінші рет үйленеді. Қазір Пак Дан Дан әкесі, өгей анасы және оның баласымен бірге тұрады. Үйіндегі өгей анасы мен ағасынан келген әділетсіздікке шыдамай, ол үйінен кетіп, әйелінен айырылған Юнгук деген қатыгез кісінің жалғыз қалған балаларына репетитор болып жұмысқа кіреді. Үнемі көңілді, позитивті көзқараспен жүретін Пак Дан Данды Юнгук кейіннен басқа ерекше сезіммен қабылдай бастайды. Так я женился на антифанатке. 16 серия, жанры мелодрама және комедия. Дорама сюжеті Гуньон деген жас журналист жайында болады. Ол әйелдерге арналған журналда жұмыс істеп жүріп, танымал Хо Джун деген айдолдан интервью алмақ болады. Интервью сәтсіз және олардың таныстығы да нашар орын алғандықтан Гуньонды жұмыстан шығарады. Жұмысынан шыққанына Хо Джунды кінәлап, кек алмақ болып, оның антифанатына айналады. Айдолдың беделі түсіп кетпес үшін агентство қызметкерлері антифанат пен айдол үйленген сияқты етіп көрсететін шоу ұйымдастырады. Гуньонға ақша керек болғандықтан ғана келіскендіктен соңы не боларын дорамадан көріп біле аласыздар.
полицейский академия. Юдонман 20 жылдан астам әр түрлі қылмыстарды зерттеп келген, ал қазір кейбір қылмыстарды зерттеумен айналысады. Ол Кан Сон Хо деген жас қабілетті баламен және сол академияда бірінші курсты оқитын О Кан Хи деген қызбен танысады. Басты рөлдердегі детектив және полиция қызметкерлері болғысы келетін жастардың таныстықтары немен аяқталатынын дорамадан көреміз. Крутая недвижимость. Дорамада Хонжуа деген қыз елестері бар үйді сатып алып, оны елестерден аластап, кейін қымбатқа сататын риэлтор болып істейді. Және елестерге сенетін, бірақ алаяқ ойы бом, Хонжуа екеуі бірлесіп, 20 жылдан асқан қылмысты екеуі шешпек болады. Олар бар құпияны шешіп, ақиқатқа жете ала ма? Дорамадан көре аласыздар. Призрачный доктор Ча Ин Мин дорама бойынша өте мықты, бірақ өзімшіл кардиолог болған. Бірақ ауруханаға жас, бірақ тәжірибесіз Ко Сан Так деген хирург келеді. Жас хирургты Ча Ин Мин ұнатпай, менсінбей жүрген болады. Алайда Ча Ин Мин белгісіз жағдайға байланысты елес болып қалып, және оған тек осы жақтыртпай жүрген Ко Сан Так қана көмектесе алады. Когда цветут цветы, я думаю о луне. Бұл тарихи дорамада Чосон дәуіріндегі қатаң заңдар жайында айтылады. Аристократ отбасынан шыққан Кан Росо заңсыз алкоголь шығарумен айналысып, отбасындағы қарыздарды жабуға тура келеді. Бірақ ол Намином деген заңсыз тыйым салынған әрекеттерді бақылайтын инспектормен жолығады. Дорамада басқа да қызықты персонаждар мен сюжеттер өте көп. Жалғасын дораманы көру арқылы көре аласыздар. Приходите в ресторан «Ведьмы». Мистикалық дорама 20 жасында қайғылы жағдайдан кейін ведьмаға айналып кеткен қыз жайында. Енді ол сиқырлы тағамдар жасап, өмірден түңілген адамдарға береді де, оның барлық армандарын орындайды. Бірақ ол адамдар оның орнына өміріндегі ең қымбат затты беруі қажет. Чо Хира өзіне қажетті ресторан істеп жүріп, жас Чон Джин деген қызының ресторанын алғысы келеді. Ресторанның орнына Чон Джиннің кез келген арманын орындамақшы болады. Осылайша олардың таныстықтары басталады. Дом на месяц. Ю Чан Сон қазіргі табысты күніне жету үшін түнгі уақытта да жұмыс істеп жеткен. Олигарх әр түрлі үйлерді сатып алып, оларды жалға береді екен. Оның үйлерінің бірінде Найын Вон деген редактор қыз тұрады. Найын Вон 10 жылдан асық жалдамалы үйлерде тұрып келген. Ол Ю Чан Сонмен танысып, өзі де үй алуға ақша жинап талпына бастайды. Бірақ екеуінің таныстығы қалай жалғасады екен? Плохой сумасшедший. Рю Су Йоль ақшаға сатылып кететін детектив, және жұмыста дәрежесі көтерілу үшін өз бауырын сатпақ болады. Бірақ О Гёнте деген жас полиция қызметкері оның жұмысына күмәнданып, сол жайлы зерттемек болады. Рю Су Йоль О Гёнтенің өлімі өрт болған кезде мерт болды деп жауап қойып, бірақ О Гёнте аман қалып, қарапайым полицейден екінші тұлғасы оянады. Байкер және әділетсіздікті жек көретін ол кек алмақшы болады. Наша любимая лето. Дорамада Чиун, еріншек оқушы. Бірақ ол бір сыныпта Ку Кен Су деген сыныптасымен бірге оқиды. Юн Су керісінше мақсатына ештеңеге қарамастан жеткісі келетін қыз. Мектепті аяқтап екеуі бір-біріне мүлдем енді жолықпаймыз деп сөз береді. Бірақ олар мектеп тақырыбында шыққан фильмге түскендіктен қайтадан жолығуы керек болады. Алые небеса. Чосон дәуіріндегі тарихи дорамада Чонги өте әдемі суретші болғысы келетін қыз. Өкінішке орай ол көру қабілетінен айырылады. Көзі көрмесе де әдемі суреттер сала алатын қабілеті болады. Бірақ белгісі жағдайларға байланысты күн сайын көру қабілеті жақсарып, жақсы көре бастайды. Ал Анпён махаббатқа сенбейтін сымбатты ханзада, бірақ Анпён керісінше көру қабілетінен айырылады. Чонги мен Анпённың таныстығынан кейін көп сұрақтар шешіле бастайды. И миллион звезд падает с небес. Жапондық дораманың ремейкі болып табылатын бұл дорама қайғылы махаббат жайында айтылады. Жас дизайнер Юджин Кан бала кезінде ата-анасынан ерте айырылған. Оған полиция қызметкері болып істейтін үлкен ағасы қамқор болып жүреді. Алайда Юджин Кан ағасы қылмыскер ретінде күмәнданып жүрген Ким Му Йон есімді баламен танысады. Екеуінің қайғылы махаббат хикаясы немен аяқталады екен? Я знаю, но дорама сюжетінде Джуон көпшілік назарында жүргенді жақсы көреді. Алайда ешкімге бауыр басқан емес. Бірақ ол Наби деген қызбен жолығады. Наби де қайғылы айырылысуынан кейін махаббатқа сенуден қалған қыз. Бірақ сонда да қамқорлық пен жылулықты сезінгісі келеді. Джуон мен Набидің таныстығы қалай жалғасатынын дораманы толық көріп біле аласыздар.
Однажды разрушение вошло в дверь моего дома. Бастрольдегі тагдан кейін ата-анасы қайтыс болғандан кейін 6 жыл тынбай еңбектенген қыз. Бірақ дәрігерлер тагдан кейінде ми ісігі бар екендігін анықтайды. Ештеңеге үміті қалмағандан кейін барлығын кінәлап айналасындағының бәрі жойылып кетсін деп тілейді. Осылайша оған өлім мен қирату құдайы Ким Сарам келеді. Екеуі 100 күнге шартқа отырған болатын. Яғни Дангён 100 күннің ішінде өзі қалағандай өмір сүре алатын болады. Майо име, во имя мести. Мафия мүшелері әкесін аяусыз өлтірген кішкентай Юнжуу өскенде әкесін кегін алу мақсатында полиция қызметкері болады. Криминалды ортада әкесін өлтірген адамды табу үшін бәріне дайын болады. Бірақ Юнжуу ойлағандай күдіктеніп жүрген адамды табала ма, және барлық ол ойлағандай бола ма? Әрине, Майо име дорамасын көру арқылы біле аласыздар. Охотники за дезертирами, немесе день собак. Оңтүстік Кореяның армиясында қызмет етіп жүрген Ан Джун Хо өзінен жоғары дәрежедегі қызметкерлердің қаталдығы мен әділетсіздігіне шыдай алмайды. Қабілетті бала өзінің ақылдылығы мен іскерлігін көрсетіп, дезертирлерді ұстау бөліміне ауысатын болады. Үнемі көңілді жүретін Хан Хуйоль деген әріптесімен дедовщинаға шыдай алмаған дезертирлерді ұстап, барлық жағдайды анық қанығына жеткізеді. Любовь в черной дыре. Мини-дораманың сюжеті Нха деген жас қыз жайында. Ол өз бөлмесінде төбеде тесік бар екендігін байқайды. Төбедегі тесік басқа заттарды тартып алудың орнына, керісінше жоғарыдан біреудің заттары түсе бастайды. Осылайша Ынха біреудің хатын тауып алып оқиды. Ол хат кімнен екендігін және Ынха өзіне арнап жазылған хат па түсінбейді. Бірақ оның өмірі енді орасымен де өзгеретінін түсінді. Клетки Юми. Дорама сюжеті Ким Юми деген жас қыз жайында. Ол офис қызметкері болып істеп жүріп, өмірінде сәтсіз оқиғаларға тап болады. Сәтсіз жарақатынан кейін оның миындағы махаббат клеткасы өшіп қалады. Яғни мұнда байқағандарыңыздай клеткаларды мультипликационды бейнелеген. Енді Юмидің басқа мінез клеткалары махаббат клеткасын ояту үшін тырысады. Осылайша Юми жаңа махаббатын тауып, ақырындап өмірдің әдемі бояуларын көре бастайды. Чёрное солнце. Бас рөлдегі Хан Джи Хёк оңтүстік Кореяның ұлттық барлау қызметінің беделді агенттерінің бірі. Кезекті операция кезінде агент Джи Хёк белгісі жағдайда жоғалып, оны мерт болды деп санайды. Сол аралықта құпия информациялар тарап, агенттердің құпия деректері Китайға тарап кетеді. Және солтүстік Кореяның агенттерін сол уақытта өлтіре бастайды. Бір жылдан кейін Джи Хёк елге оралып, бір жылда не болғанын есінде болмағандықтан барлығын есіне түсіріп шешуге тырысады. Высший класс. Бұл дорама Сониул деген әйел жайында. Оның өмірі бәрі армандайтынды керемет болған. Табысты карьера, бақытты отбасы. Бірақ Юл күйеуін өлтірді деген айып тағылып, күдіктене бастайды. Барлық жұмысын тастап, Юл баласы Ючанға уақытын арнайды. Олын беделді отбасының балалары оқитын элиталық мектепке жібереді. Оншалықты бай болмағандықтан Юл және оның баласы Ючанға менсінбей қарайды. Бірақ Юл бұл мектептің ішінде көп құпиялар бар екенін анықтайды. YouTube әзірше 15 минуттан көп видео салуға рұқсат бермегендіктен қалған 25 дорама келесі видеода. Келесі кездескенше, аннёң!